Ақан сері Ақжігіт Қорамсаулы бабамыздың зираты. 1843 жылы туып, 1913 жылы дүниеден өткен екен. Бертінде дүниеден өткен екен ғой сонда бұл кісілер. Бұл кісі әйгілі Науан Хазірет Ишан піріміздің мүриті болған. Науан Хазірет дүниеден өткенде Науан Хазіретті жоқтау деген бұл кісінің әйгілі жыры бар, өздеріңіз білесіздер. Көптен бері осы Ақан атамыздың басын бір зиярат қылсақ деген бір арман болған еді. Сол Алланың нәсіп қылған күні бүгін болған екен. Үйректің атқызбайды қасқалдағы, шебердің былқылдайды бас бармағы. Бұл күнде ағаң болдым төр алдында, бір кезде ақан едім аспандағы. Дүние жалған, бітпейді ау арман, қу тірлік шырмауықтай шырмап алған деп Ақан атамыз өзінің өлеңінде айтқандай, сол қу тірліктің шырмауығынан бір қалт етіп босай қалған кезде осы Ақан атамыздың басына келу бүгін нәсіп болды. Бұл енді солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Жұмысшылар деген ауылдан 12 шақырым жерде, жұмысшылардан Тайыншаға шығып бара жатқан, Тайынша деген елді мекен бар мына жақта. Соған шығып бара жатқан жердегі осы Сарыарқаның самал есіп тұрған көкорай шалғын жасыл орманның арасында осы тірі кезінде қалай дүлдүл болса, дарабоз болса, дүниеден өткен кезінде де осы Сарыарқаның қасиетті сайын даласының төрінде Ақан атамыз жеке дара өзі жатыр екен. Мынау бір шағын ғана көне ескі зират көрінеді. Міне осы жерде мұнарасы жарқырап, Ақан атамыздың аруағы шаттық тапқан жер екен. Мына жолдың бойына кішкентай жаңағыдай бір белгі қойған екен. Келе жатқан адамдар алыстан көретіндей қоп. Сол белгіні қарап отырып, бізде міне бүгін ақырын атамыздың басын тауып келдік. Қазақтың сөз өнерінің, ақындық өнерінің майталманы, қара сөздің қас шебері болған, қазақтың бір сөзінің бір керемет бір рәмізіне айналған, бірінің атын айтқан кезде екіншісінің атын міндетті түрде қалдырмай қосып айтатын Ақан сері бір жансал деген бір термин болып кеткен қазақта. Сол міне сөздің куәсі болғандай, міне қазақтың екі дүлдүлінің бірі Ақан сері атамыздың мәңгілікке орын тепкен жері осы екен мінекей ағайындар. Бүгін міне Алланың құдіретімен бізге осы жерге келу нәсіп болды. Сіздерге де нәсіп болсын. Аталарымыздың жатқан жері жәннаттың бағынан болсын дейміз.